армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқынбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Быйыл Қарағанды қаласына 85 жыл толып отыр. Осыған орай Шахтер стадионында «I Love Караганда» атты мұз фестивалі өтті. Екінші топтағы мүгедек тігін шеберханасын ашқан, енді бизнесін кеңейтіп, өзі сияқты мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмысқа алуды көздейді. Шахарымызға мәскеулік цирк ұжымы келді. 9 ақпаннан бастау алған бағдарлама түрлі трюктерге толы. Быйыл Қарағанды қаласына 85 жыл толып отыр. Осыған орай Шахтер стадионында «I Love Караганда» атты мұз фестивалі өтті. Мерейтой барысында шахарымыздың би ұжымы мен өнерпаз жастардың қатысуымен концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Тарихқа үнілсек, 1933 жылы Аппақ Байжанов көмір тауы 1934 жылдың 10 ақпанда елді мекенге қала статусы берледі. Содан бері кішкентай кенттің тағдыры күрт өзгеріп, ірі индустриялық ортаға айналады. Бүгінде облыс аумағы жағынан ең үлкен аймақ және Қарағанды еліміздің ірі өндірістік қалаларының бірі саналады. Что именно я живу в Казахстане и именно в Караганде. Мен Қазақстанда, оның ішінде Қарағанда тұрып жатқаныма өте қуаныштымын. Біздің қала көбілтті және бәріміз тату-тәтті өмір сүреміз. Қаламыз тек өркендеп көркейе берсін. Сондай-ақ «I Love Караганда» мұз фестивалі барысында викториналық ойын ұйымдастырылды. Онда Қарағанды қаласына қатысты сұрақтар қойылды. Ал жиналған қауымға арналған мереке шахар өнерпаздары концерттік бағдарламасымен жалғасты. Біз өз қаламыздың патриот ретінде шахар тұрғындары мен қонақтарына арнап концерт ұйымдастырдық. Бағдарламамыз ерекше болу үшін көп дайындалдық. Қаламыз көркейіп, одан әрі дами берсін. Күннің суығына қарамастан Шахтер стадионына жиналған қарағандылықтар тамаша көңіл-күймен туған өлкелерінің 85 жылдығын осылайша тойлап өтті. Мереке соңында жиналған қауым қызылды жасылды отшашуды тамашалады. Ажырқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жастар ресурстық орталығында коворкинг форматындағы жастар алаңы ашылды. Мұнда келушілер өз уақыттарын тиімді пайдаланумен қатар түрлі форматтағы шараларға қатысалады. Ашылу салтанатына және Қарағанды қаласының 85 жылдық мерейтойына орай Brain Ring интеллектуалдық ойын ұйымдастырылды. Қарағанды жастарының өз мүмкіндіктерін толық пайдаланып, интеллектуалдық және шығармашылық қабілеттерін дамыту мақсатында жастар алаңы орталығы ашылып отыр. Мұнда әлеуметтік жобалар аясында келушілерге барлық жағдай жасалынған. Сондай-ақ зияткерлік ойындарға қатысып, ұлттық салт-дәстүрімізді жаңғыртып, түрлі тренингтер ұйымдастыруға болады. Азамат азаматша болсын, тегін келіп осы жердегі барлық біздің ұсыныстарымызды қолданады. Бұл тегін Wi-Fi, компьютер тегін. Сондықтан да бұл кроссинг бөлек кітап бұрышын ашып отырмыз. Кез келген азамат өзінің кітабын бере отырып, басқа кітапты ала алады. Одан бөлек дәл осы орындалып отырған себебіміз панорамдық көрініс арқылы кез келген азамат өзін-өзін жалпы жетілдіруге, дамытуға мүмкіндік алады. Сондай ғашылу салтанат аясына «Где-где» в Караганде атты Brain Ring интеллектуалдық ойын өткізілді. Оған қала колледждерінің студенттері қатысты. Жалпы жастар алаңы орталығы жастар ұйымдарының жұмысын жүзеге асыруға мүмкіндік беретін ұжымдық кеңсе қызметі. Бүгінгі ойынды атап өтсек, бұл Қарағанды қаласының 85 жылдығын атап өтуге арналған ойын болып саналады. Біз жастар мәслихаты осы әртүрлі шаралар ұйымдастырып, жастарды белсенділікке тартуға тырысамыз. Қарағанды облысында барлығы 20-дан астам коворкинг орталықтары бар. Олардың көпшілігі қалалық және облыстық кітапханалар базасында ашылған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, барлық орталықтардың басты мақсаты жастарды жан-жақты дамытуға ықпал ету. Ажырқын Сисен, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Екінші топтағы мүгедек Айдана Нұртазина қаламыздағы оңтүстік шығыс ықшам ауданында тігін цехын ашқан. Өзі 10 жасында ауырып, аяғына ота жасалған. Енді болашақта шеберханасын кеңейтуді көздейді. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамтуды қарастыруда.
Айдана Нұртазина Ақпанның басынан тігін шеберханасын ашқан. Айтуынша бұған дейін де осы кәсіппен айналысып, отбасылық жағдайға байланысты жұмысын тоқтатқан. Қазіргі таңда бұрынғы құрал жабдықтарды қолдануда. Тұтынушылардың киімдерін қысқартып, тігіп жөндеп береді. Тапсырыс болса, ер әйел адамдарға арналған көйлек және жеңіл киімдерді де тігеді. Әзірге тұтынушы аз дейді. Шарба қысқарту, үлкен киімді кішірейту. Жыртылғандарды жамайсын, замоктарды ауыстырасын жаңағы. Сыртқы киімдерінің түймелері, замоктарын ауыстыру, шуба деген меховой киімдердің бәрін ремонт жасаймыз. Әзірше 2-3 адам ғана келіп отыр күнде. Бір күні ғана ашылдық қой. Негізінде жалғыз өзім істесем бір 10-12 адам киімдерін жөндеп беруге уақыт болады. Айдана жалғыз басты ана, 2 баласы бар. Бала күнінде ауырып, бір аяғынан айырылған, пәтер жалдап тұрады. 47 мың теңге жәрдемақы күнкөріске жете бермейді. Осы кәсіпті ашу барысында даму қорына көмек алуға барса, ондағылар шағын көлемде несие бере алмаймыз деген. Оған қоса қаптаған құжаттар жинау керек. Жүгіретін жұмысы көп. Сондықтан даму қорынан бас тартыпты. Болашақта ательені кеңейтіп, өз сияқты мүгедек жандарды жұмыспен қамтуды жоспарлауда. Себебі мүгедектерді ешкім жұмысқа ала бермейді екен. Жәрдемақы аз, жетпейді күнделікке. 2 балам бар, сондықтан жұмыс істеу керек. Келешекте ойымда бар үлкендірек ателье ашып, өзім сияқты мүгедектерді жұмысқа алсам деп ойлаймын. Бұл мәселеге облыстық кәсіпкерлер палатасының өкілдері жауап берді. Атап айтқанда, мүгедек бизнесмендерге арналған бағдарлама жоқ. Алайда жұмысын енді бастаған кәсіпкерлерге инвестор тауып бере алады. Сондай-ақ, облыс әкімінің 3 миллионға дейін бөлінетін гранты бар. Ол үшін бизнесменнің жобасы өңірге қажетті көпшілікке пайдалы, тың жаңалықтар болса, грантты ұту мүмкіндігі жоғары болады. Сонымен қатар, шағын және орта бизнесті дамыту мақсатында тегін оқытуға да жағдай жасалады. В рамках государственной программы дорожная карта. Жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша бизнес мектептері бар. Сондай-ақ арнайы мамандар көмек сұрап келгендерге кеңес беріп көмек көрсетеді. Өткен жылы 1000-нан астам адам оқыса, соның 58-і мүмкіндігі шектеулі жандар болды. Әзірге Айдана өз күшімен жұмысын жүргізбек. Ал облыстық кәсіпкерлер палатасы өздеріне көмек сұрап келген жандарға мемлекеттік бағдарлама аясында көмектесуге дайынбыз дейді. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шымкентте темір терсек тасып, жақындарын асыраған 13 жастағы баланың отбасы баспаналы болды. Жұдырықтай сәбидің басынан өткерген оқиғасы ешкімді де бей жай қалдырмады. Ағабектің отбасы жайлы жазылған оқиға әлеуметтік желілерде жарық көріп, бір күннің ішінде отбасының шотына 6 миллион теңгеден аса қаржы түскен. Шымкенттік балаға ел азаматтары мен қайырымды жандар су жаңа үйдің кілтін табыстады. Ағабектің анасы Мұхабат Баева зауыттағы ауыр жұмыстан кейін еңбекке жарамсыз болып қалған. Ұядағы балаларын асырау үшін түрлі жерлерде нан тауып жүрген жалғыз басты ана бір ай бойы төсек тартып ауырып қалады. Анасының шарасыз күйін көрген кішкентай Ағабек бар ауыр жүкті өз мойнына алып, темір тексекті тапсырумен айналыса бастайды. Жұмысқа ерте араласқан ойын баласы мұндай кәсіп түрімен күніне 3400 теңгедей ақша табады. Алайда бұл бауырларының шерасы мен анасының дәрі-дәрмегінен аспайды. Тойханада істеп, яқпияқты істеп жүрдім. Ақыр кейініп, почкамын алып, жатып қалдым. Үш ай, бір ай жатып қалдым. Бір айда екен, мен балам өте сөйледі. Маған, мама, мен қаз келем, өнеп келем, өнеп келем деп, мағақшына тап келе берді. Бала қақтан әлесін десім, айтқан жоқ. Не ақырда айтты, мама, жұмыс істейіппін. Сосын-сына ағала білем бірге деп айтты маған. Сен-сон зауытты істейді темірде. Тұрып жатқан аядай бөлме үшін отбасы айына 13 мың теңге көлемінде пәтерақы беруі тиіс. Алайда оның өзі бірнеше ай бойы төленбеген. Ал мемлекет тарапынан берілетін 16 мың теңге көп балалы отбасының еш шартығын жамамайды. Сондықтан бесіктен белі жаңа шыққан кішкентай бала білім алудың орнына ақша тауып көше кезуге мәжбүр. Сондай күндердің бірінде Ағабек Бақтияр есімді қайырымды жанға жолығып, өз оқиғасымен оның жүрегін елжіретеді. Мамам жоқ деді үйде. Қайда жесем жұмысқа кетті деді. Сонымен сестрасыға айттым, су қойшы дедім, ыстық су қойшы дедім. Потому что Ағабек сағат 3-тен бастап, кешкі сағат 8-ге дейін темір жинапты. Ағабек аяғында ботинканы шешші десем, аяғынан кроссовкасы шешті де,
Сетишный кроссовка. Джухая кроссовка. Баланың басындағы жағдайға бей-жай қарамаған азамат көпшіліктің күшін біріктіріп отбасыға су жаңа баспана береді. Еңбекқор Ағабектің бағы жанып, енді оның жақындары жылы өз үйлерінде тұратын болады. Күнден бір күнде бірағаны кезіктірдім. Ол кісінің арқасында осында үйге еленіп отырмыз. Мен осыған қуаныштымын. Осы асханада бәріміз бірігіп, тамақ ішіп, шай ішіп отырамыз. Осылайша қайырымды қазақстандықтар тұрғын үйге мұқтаж отбасының басты мәселесінің шешімін тапты. Жеке үйді сыйға алған Ағабек те енді уайымсыз сабағын оқып, қатарластарымен бірге балалықтың дәмін сезінетін болады. Аягөз Тұрсынбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызға мәскеулік цирк ұжымы келді. 9 ақпаннан бастау алған бағдарлама түрлі трюктерге толы. Бұдан бөлек әуе гимнастары, экзотикалық жануарлар және көңілді сайқымазақтар кішкентай көрермендерді қуанышқа бөледі. Қызыққа толы бағдарламаның алғашқылардың бірі болып, арнамыздың түсірілім тобы да тамашалап қайтты. Қолға үйретілген мұна маршатта айу кішкентай көрермендердің ерекше ықыласына бөленді. Жаттықтырушының әрбір қимылын болжытпай орындап, тіпті әуеде қауіпсіздік белбеуінсіз қалықтап таңғалдырды. Бұл бағдарламаны дайындауға ұзақ уақыт кеткен көрінеді. Первый раз вышла в манеж. Бүгін кішкентай айуымызда дебют болды. Ол бірінші рет арқа жерінде манежге шығып, өнерін көрсетті. Әрине қимылдарды бұлжытпай орындаулары үшін уақыт және шыдамдылық керек. Аюлардан бөлек көрермен түйе құс, сирек кездесетін жылқы тұқымын, маймылдар, жолбарыстар және тотығыстың өнерін көре алды. Сонымен қатар көпшілік назарына акробатикалық трюктер мен әуе гимнастарының нөмірлері ұсынылды. Бұдан соң цирктің негізгі алаңына үйретілген иттер өз өнерлерін көрсетті. Олардың ақылдылығы сүйсіндірмей қоймады. Төрт аяқтылар қожайынның бұйрықтарын бұлжытпай орындағанда кішкентай көрермендер мәз болысты. Наша программа называется. Біз бағдарламаны арнайы Қарағанды үшін жасақтадық. Әр нөміріміз өзгеше, әрі әдемі. Биылғы бағдарламада жануарлар өте көп. Көпшіліктің көңілінен шығады деген ойдамыз. Ал сайқымазақтар болса, кішкентай көрермендерді күлкіге қарқылды. Шоу барысында олар кеш қонақтармен ойын ойнап, көңілдерін көтерді. Бір сөзбен айтқанда, цирк қойылымы балалардың көңілінен шықты. Маған жануарлардың түрлі трюктар жасағаны ұнады. Сондай ақ әкесімен олы көрсеткен нөмір көңілімнен шықты. Маған тоты құс пен аюдың көрсеткен өнерлері қатты ұнады. Және иттердің бұлжытпай жасаған қимылдары таңғалдырды. Маған әсіресе иттер ұнады. Олар сондай күлкілі әрі сүйкімді. Осылайша қала тұрғындар мен қонақтары өнер ұжымының алғашқы тан-тамаша кешіне куә болып үлгерді. Мәскеулік цирк миды сергітіп, көңілге көрік сыйлауға шақырады. Қарағандылықтар шығармашылық ұжымның өнерін 10 наурызға дейін тамашалай алады. Билеттерді цирк кассаларына немесе төменде көрсетілген нөмірлерге қоңырау шалу арқылы сатып алуларыңызға болады. Әжірқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа хоккей клубы өз айдынында өткізген 2-ші матчтық кездесуінде жеңіспен аяқтады. Ресейлік Зауралье командасына қарсы ойнаған қарағандылықтар 5-2 есебімен ұтып, айқын жеңіске жетті. Қарағандылық оғландар үшін кездесу сәтті басталды. Ойынның 15-ші минутында Максим Куницын берген паста ұтымды пайдалана білген Руслан Ибатулин қарсы қақпаны бағындырып 5-2 ашты. Алғашқы кезең 1-0 есебімен аяқталды. Ал бәсекенің қызықты да тартыс сәті 2-ші 20 минуттықта орын алды. Айрат Зиязов Курғандықтардың қақпашысын 2-ші мәрте қапы қалдырып есепті еселей түсті. Осы соғылған шайбаның ізін суытпаған Алек Ламако таблодағы есеп көрсеткішін 3-0 жеткізді. Соғылған 3 шайбаны жауапсыз қалдырмауға тырысқан Зауралье жігіттері есепті 3-1 қысқартты. Алайда кеншілер ұжымы қатарынан 2 шайба соғып, қонақтардың мысын су сепкендей басты.
Шешуші кезеңде жерлестеріміз белсенділік танытпады. Ал ресейліктер болса белсен түрде әрекет етіп, шабуылдар ұйымдастырып, нәтижеге қол жеткізді. Кездесудің аяқталар сәтінде Заурайлы жігіттері екінші рет сары қақпасын бағындырды. Бірақ бұл соғылған шайба қонақ командаға жеңіс әкелмеді. Қос ұжым арасындағы ойын 5-2 есебімен арқа жігіттерінің пайдасына шешілді. Бұл кездесуде команда ойыншылары тамаша өнер көрсетті деп ойлаймын. Біз осы бәсекеге тыңғылықты дайындық жасаған едік. Міне сол еңбегіміз бекерге кетпей өз нәтижесін берді. Бізді қолдап келген жанкүйерлерге және де қойған талаптарды дұрыс орындай білген ойыншыларға айтар алғысым шексіз. Жеңісті күндеріміз көп болсын. Бұл жеңістен соң Сарыарқа хоккей клубы 66 ұпаймен турнирлік кестеде 10-шы орынға көтерілді. Естеріңізге сала кетейік, кеншілер командасының келесі кездесуі 12 ақпан күні Южный Урал клубына қарсы өтетін болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.